Сағат бұрын президент сайлауына кандидаттарды ұсыну аяқталды. Қазір мемлекет басшысының лауазымына 9 адам үміткер. Бүгін саяси додаға тағы бір әйел қосылды. Барлық кандидат заң талаптарына сай келе ме? Ертеңнен бастап не өзгереді? Бұл сұрақтарға орталық сайлау комиссиясынан тікелей байланыста тұрған әріптесім Маржан Жұмабай жауап беруге дайын. Маржан, ұсынылғандардың қаншау құжат жинап тіркеліп үлгерді? Шәсел, я бүгін сайлау науқанының алғашқы кезеңі аяқталды. Осыдан бірер минут бұрын орталық сайлау комиссиясы Нұржан Әлтаев мемлекеттік тілді еркін менгергені туралы хабарлады. Жалпы 23-ші қыркүйектен бері әртүрлі қоғамдық бірлестіктер президент болуға лайықты деп 12 кандидатты ұсынған, бірақ олардың барлығының құжаты қабылданған жоқ, тек 9-ның ғана қабылданды. Соның 5-і президенттікке кандидаттыққа барлық талаптарға сай деп танылды. Олардың арасында алғашқылардың бірі болып құжат өткізген Мейрам Қажы кейінмен Жигули Дайрабаев бар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев пен оппозициялық партиядан Нұрлан Әуесбаев та осы қатарда. Жалпы Әсел осыған дейін сайлау науқаны енді басталған кезде күніге кандидаттарды күтумен әуре болатын едік, бірақ тура сайлауға кандидаттарды ұсынатын соңғы күнде сағат сайын жаңа үміткер пайда болуда. Сондықтан біздің жоғарыда көрсетілген графикамызға 2 кандидат ілікпей қалды. Олардың атын атап өтсем, ол Хайролла Ғабжалаев, және ол өйткені 2 сағат бұрын ғана құжаттарын өткізіпті. Сонымен қатар Қазақстан әуесқой футболшылар құрамының атынан 46 жастағы Жаңабаев бақытта кандидат ретінде ұсынылды. Айта кететіні, құжаттары қабылданып лайық деп танылғандардың арасында әзірге тек бір әйел адам бар. Республика президенттігіне кандидат Қарақат Жақсылыққызы Абденнің Конституцияда және Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заңда оған қойылатын талаптарға сәйкес екенін анықтады. Маржан, кандидаттардың арасында нәзік жандылардың көбейіп жатқаны естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұрасыз. Маржан, кандидаттардың арасында нәзік жандылардың көбейіп жатқаны қуантады әрине, иә? Осы соңғы болып тіркелген үміткер туралы қандай ақпарың бар? Иә, Әсел, бұл қоғам қайраткері әрі заңгер Салтанат Тұрсынбекова, ол 26 жастағы кандидат, заңгер болып жұмыс істеген. Сонымен қатар өзінің 30 жылдық өмірін мемлекеттік қызметке арнадым деді. Атап айтқанда, білім беру саласында құқықтан сабақ берген екен. Ал соңғы жылдары тұрмыстық зорлық зомбылыққа қарсы әлеуметтік жобаларды жетекшілік еткен. Бірақтан да қазақ аналары дәстүрге жол ұйымының атынан кандидат ретінде ұсынылған ол президенттікке кандидатурасының алдындағы бағдарламасын әлі таныстыруға ерте деп отыр. Біз өзіміздің бағдарламамызда, мынау сайлауға түсетін платформамызда, біздің де өзіміздің әр бағытта халықаралық жағдай болсын, өзіміздің бір нақты ұсыныстарымыз да халықтың алдында талқылап, оған кеңінен талқылауға қоятын мәселелеріміз де бар. Ал ертеңнен бастап емтиханнан сүрінбей өткен кандидаттар 118 мың адамнан қол жинауға кіріседі. Сонымен қатар осы аралықта үміткерлердің конституциялық талаптарға сай екендігі толығымен тексеріледі. Өйткені қазір олар тек қана құжат өткізді. Ал сайлау алдындағы үгіт насихат тура 10 күннен кейін, яғни 21-не басталады. Бүгінге менде бары осы. Әсел, рахмет Маржан, біз жалғастырайық.